Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Әбілхайыр Тамабек ауыл шаруашылығы саласы мен өңірдегі өнеркәсіптің даму бойынша есеп берді. Атап айтсақ, егін шаруашылығы, өнеркәсіп пен сауда саласы, туризм, металлургия саласы мен ауыл аманаты жобасы бойынша атқарылған жұмыстарда тілге тиек етті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Баяндамаға сүйенсек, биылғы жылы үкіметтің статистикалық деректерді нөлге келтіру туралы тапсырмасына сәйкес аудандар мен егістік алқаптарға зерделеу жұмыстары жүргізіліпті. Өткен жылы игеріліп жатқан жалпы егістік көлемін және су үнемдеу технологияларын пайдалану алаңдары бойынша есептер ұсынуда сәйкессіздіктер анықталған көрінеді. Яғни облыс аумағында 2023 жылы ауыл шаруашылығы дақылдары 762.500 гектардың орнына 626.700 гектар шамасында алаңға орналасты. Белгілі болып, егіс алқабы 136.000 гектарға кеміпті. Сонымен қатар 57.000 гектар жерде су үнемдеу технологиялары бар деп ақпарат беріліп келген. Шын мәнісінде зерделеу барысында 40.000 гектарға ғана су үнемдеу технологиялары қолданып жатқаны анықталды. Одан кейін 10.000-нан аса техника есепте бар жалпы, бірақ та 60-70 жылдардағы, яғни 90 жылға дейінгі техникаларды базадан, арнайы базадан есептен шығардық. Оның себебі ол есепте бар, бірақ нақты жүрмейді. Өңір басшысының орынбасары өз кезегінде инвестиция саласында назардан тыс қалдырмады. Мәселен, ағымдағы жылдың 7 айдың қорытындысы бойынша облыста негізгі капиталға 247.300 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 1,3%-ға артық. Сонымен қатар осы жылы 148 миллиард теңгеге 633 жұмыс орнын құрап 17 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарлануда. Қазіргі таңда құны 139 миллиард теңгені құрайтын 12 жоба іске қосылды. Фархат Надлижан Сайлобек, Фазамат Бескенов, GTGT News.